Өткен жылдан бері жырға айналған қоғамдық көліктегі онлайн төлем ақыры енгізілетін болды. Жауаптылар жаңа жүйені тамыз айында сынақтан өткізіп көреді. Ал автобустағы электронды жүйе толығымен қыркүйекте жүзеге асады. Бірақ төлемнің аты әзірге құпия. Автобустардағы онлайн төлем тамыздан бастап іске қосылады. Бірақ бұл сынама уақытша болмақ. Ал толығымен қыркүйек айында іске қосылады. Бұл біздің қазіргі жоспарымыз. Электронды билет оқушыларға дайындалып жатыр. Жол күре 15 жасқа дейінгі балаларға 35, 15 жастан 17 жасқа дейінгілерге 50 теңге болады. Мектептегі шәкірттер үшін жаңа оқу жылындағы жаңашылдықтар мұнымен бітпейді. Күзден бастап олар асханаға да ақыны онлайн төлейтін болады. Оқушылардың арасында көп жағдайда осы ақша сұрау, ақша талап ету үстінде қылмыстық орындар оқушылар арасында, жасөспірімдер арасында ақша талап ету үстінде көбіне оқиғалар орын алып жатады. Дәл сол жағдайда осы алдын алудың бір жолы деп ойлаймын. Электронды төлем арқылы ата-аналар баласының қай автобусқа қай уақытта мінгенін де біліп отыра алады. Осылайша үйдегі ересектерге оқушының ақына қайда және не үшін жұмсағаны белгілі болмақ. Назерке Күбасова, Амантай Әуелбеков, Абзал Турабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.